Ассаламу алейкум. Июн айындағы Тоқаевтың президенттің жарлығы 30% төленбей жатыр. Әділетсіздік. Және де вредность алып тастады, о да әділетсіздік. Ендігі мәселе тағы 60% машинамызда толған, тозған. Не дейсіздер осыған? Болды, айта беріңіз. Стоп құлтты бәрін ондай ақ? Қазір уақытта сарайғы шедел жәрдемде жылу мәселесі, газ, газ мәселесі доғырға тұрмаған. Оның құжаттарын қазір уақытта табылмай жатыр. Аудандық ауруханаға барамыз, білмейміз дейді. Мына қыс мезгілі басталуға санаулы күндер қалды. Және бір айдан екі айға жуық уақыт болды. Бізде газ жоқ. Одан кейінгі мәселе тазалықшы мәселесі. Тазалықшы қазіргі уақытта шешілмей түйін болып тұр. Мекемеде күндізгі уақытта 5 күндік 8 сағаттық тазалықшы 4 қызметкер бар. Оның қазіргі уақытта бір қызметкері бала күтімінде 6 айға демалысқа шыққан. Екі қызметкері жаңағы бірінен бастап және 27-сінен бастап еңбек жарамсыздығына шығып кетті. Соған байланысты қазір бірақ қызметкер жұмыс істеп жатыр. Ол қызметкер Шоланова Айжан деген, басқа қызметкер жоқ, бүкіл ауланы, станияны тек бір өзіне жүктеліп жатыр. Осыны шешіп берсеңіздер. Жаңа келісімдерді айтсаңыздаршы, ешкелтіп бізге машина ремонтты деп, ескі машиналар беріп жатыр мына. Сол ескі машинаның ішінде роды қабылда деп айтып жатыр ол. Біз қалай қабылдаймыз ол родыйды, ол машинаның ішінде. Балаға жылулық керек. Біз өзіміз жаурап жатқан ол бала қалай жаурамайды дейсіздер ол машинаның ішінде. Еще біз машина алып шақырсақ жібермейді машина дополнительный. Насилкасы жоқ, насилка жөндемес оның ішінде. Терезелер жабылмайды, жаураймыз, біз өзіміз жаураймыз машинада. Менің тікелей сұрағым бар еді. Мынау профсоюз мәселесі тағы да көтеріліп жатыр, өткенде де айтылған. Профсоюзға кірмесеңдер лич пособие төленбейді дейді. Сол қандай заңда ол нақты көрсетілген ба? Төленеді, төленбейді деп. Профсоюзға кірсе де, кірмесе де лич пособие төлену керек па, керек емес па? Дұрыс па, ұжым, не дейсіздер оған? Дұрыс. Осы мәселені шешіп берсеңіздер, тек профсоюзға кіргізу мақсат бәлде. Екі фельдшер жағына айтсаңыздаршы, нақты керек. Жалғыз болып жүрсіздер айтасыздар, екі фельдшер айтсаңыздаршы, фельдшерге шығады. Айтып білмей ра, 450 бойынша айтсаң? 450 бойынша, бұйрық бойынша екі фельдшерден жүреді деген. Қайда ол екі фельдшер? Санитарканды алып тастаған, роды қабылдағанда бір өзіміз қаққа барамыз. Родзалда бір туғызып жатқанда 4-5-еу туғызады. Соларды шешіп беріңіздер. Форма жөнінде де. Мына бізде тұрып қалған, себепсіз тұрып қалған машинаға ақы төленбейді деді. Ол себепсіз ешқандай машина тұрып қалмайды. Бізге керекті материалдарды және машинаның запчастарын жеткізіп бермесе, оған біздің фельдшерлерге және врачтарға, жүргізушілерге ақы төленбейді. Ол өздері керекті затпен қамтамасыз ете алмаса, үкіметтен бөлінген затты бізге керекті бөлінбесе, ол біздің қандай кінәміз бар? Оған кім жауапты? Кім жауап береді екен оған? Кейін және мына бізде дәрі дәрмек мәселесі, уже бізде 3 ай керекті дәрілер жоқ. Дексаметазон, преднизолон және де халыққа біз қызмет көрсеткен кезде осы дәрілерге біз мұқтажбыз. Ол халыққа керек. Біз осы дәрілерсіз барып, науқасқа көмек көрсету кезінде бізде жоқ болып қалады осы дәрілер жетіспей. Біз сол кезден сондықтан науқастарды тасымалдаймыз, бірақ керекті көмекті көрсетеміз. Түркістан облысынан біз дәріні сұраған кезде бізге ешқандай дәрі жеткізіп бермейді, сұрауымыз болса да. Және де дәрі жеткізіп бере алмастан бізге әрқайда шағымдана бермей, бізге шығыңыздар. Біз оларға шықсақ, бізге ешқандай бөлінбейді. Кім осыны қамтамасыз етеді деген. Кімде бар тағы да сәл қосып беретін? Ішіндегі нәрсені айтыңдар, бекер келіп жатыр, мен де заявление айта беремін. Кислород. Е, мынау мәшине бұзылса, төлемейміз дейді, мәшинелеріміз ескілген. Ол не қылады, мәшине бұзылса, біз виноват болмаймыз ба, мәшине? Запчас әйтеуір жібереді, механик келгенше бір-екі күн уақыт өтіп жатыр. Ол біз виноват, келіп кезде мост, коробка ма бір бәле бұзылады. Оған біз виноватпыз, оған төлемейміз деп жатсыз.
соны шешіндер. Толық төлемейміз дейді. Мына жерде барлығымыз ертең отбасы үшін, семья үшін жұмыс, барлығымыздың басымызда кредит бар, төлемейтін қарыздарымыз бар. Ертең соларды сонда әр сменге келген кезде 1000 теңгеден төленеді деді. А түнде машина жүрмей қалса төленбейді. Сонда ертең қалай біз отбасын асырауымыз керек, кредитті жабуымыз керек. Қалай болмақ бұл? Мен мынау жедел жәрдем бекетінің осы Түркістан облысына өткелі механик болып істеймін, атым Алтынбай Серік. Мен осы мәселеде осы скорыйдың кем кетіктерін басшыларға біз осы 300 километрден барамыз айына бір рет отчетқа. Сол кезде басшы не алдында адам болып жиналыста отырады, не жиналысқа кетіп қалады. Ал замдарына тағайындайды, замдары шешпейді ешнәрсені. Құры тағайындайды, құры қайтамыз, запчастың өзі проблема, қазір енді ол жетпегенде мына қазір бұйрық шығарыпты. Сол бұйрығында көрсеткен жаңағы машина шофердің кінәсі болса осылай, жұмыс берушінің кінәсі болса. Бұл жерде барлық жұмыс берушінің кінәсі, себебі бұл жерге 300 километрден бұлар жеткізіп жатқан жоқ. Біз қалай мынау бір запчаст сынса, қай жақтан ол жақтан келемін дегенше қанша уақыт кетеді? Бұл жақтан жіберу керек, келу керек. Мына жерде запчасттардың сценасы көрсетілмеген, бізге накладымен әкеліп берсін, өйтіп ақыры заң талап етеді ма, заңмен накладымен әкелсін. Кейін бұл жерде көп жаңағы тәртіп бұзылып жатыр. Негізі жұмыс осы жерде жұмыс беруші бірінші жұмыскерлерді қамтамасыз ету керек. Жұмысты талап етеді, алды арты жоқ жұмыс талап етіп жатыр. Төрт жаңа бұйрық қана екі фельдшер болу керек. Министр мырзалар, мысалы жоғарыдағы мына басшылар, бұл тек Түркістан басшысына емес, бүткіл басшысына. Егізбаев мырза, сіз в общем біз арызданып осылай да шығып жатыр. А сіздер келіп алып жаңағы басшыны қолдап, жұмысын не үшін шырылдап жатыр? Келсін комиссия дейміз. Мына жерде мына Кентау ауданында мысалы лавабойды шоферлар алдырыпты да, механиктен мен сұрап отырып. Ол лавабойдың тасы ұшып жатыр, оны қалай қайтарып алады ол лавабойды, қалай қайтарып алады ол? Жаңа машинадан лавой кетті, бір күннің ішінде жаңа машинадан лавой кетуі мүмкін тасшысы. Ол әр нәрсені бұл мақсат, бұл жерде мен түсініп отырмын, эконом, бәрін жұмысшылар мойнына ілу, сондай болып тұр ғой бұл жерде бәрі. Мемлекеттен бөлінген қаржының уақытылы бөлсін бізге. Кейін мынау жаңадан мынау жедел жәрдем бекетіне ол көп ақша бөлінеді. Өмір ақша жоқ, ақша жоқ. Не мысалы осы жақтан барған немізді аламаймыз? Командировочныйды. Ол командировочныйды аяқтан кейін береміз дейді. Уже үшінші ай болды, әлі командировочныйымыз жоқ. Біз қалтадан барып жатырмыз ояққа. Бұны айта берсең мына газдың мәселесі қанша уақыт болды? Қазір мына договор жоқ деп, мына газдың жаңағы орталығы несі договор жоқ деп мені өшіріп тастады газды. Бұл жерде біз суткалап жұмыс істейміз, күніге мысалы жұмыс тоқтамайды бізде. Нағып соны шешпейміз, айтып жатыр оларға мысалы бәрібір, себебі өздері жағдайы жақсы шығар енді. Сол үшін біз ойлап отырмыз, мына қыс келіп жатыр, котельный жылудың мәселесі мысалы осыны шешу керек. Машиналар қысқа дайын емес. Аккумулятор осынға шейін міне жаңа неғыған кезде бөлінген кезіңізде барлық машинаға жазып бердік, барлық машинаға жазып бердік керекті заттарды. Ешқандай зат келген жоқ, сынып қалған кезде ғана береді олар. Бұл қалай сол кезде? Сол кезде бұл мынау бұзылған машина ақты төленбейді дейді. Бұл қаяқтан жарыс шығарып алған, бұл жерде жаңағы сіздердің жаңағы қойып отырған жаңа ниеттеріңізді 112-ші бапта көрсетілген, бұл жерде ұжымдық шартта еңбек шартында жаңағы не қылу керек деп көрсетілу керек деп, бұл жерде ұжымдық шарттар жоқ ол сіздердің көрсетіп отырғандарыңыз. Сондықтан бұл жерде көп заң бұзушылық басшылардан болып отыр. Сол басшылар жақсылап қолға алып осы заң аясында тексерсеңіздер болар еді. А бізді қазір еңбек инспекцияға шағымдандық, оның жауабы міне бұл жерде ақшаны қысқарту болып жатыр мақсат. Біздің өзіміздің ойымыз біз алдында осы мына завредность деген бар, завредностьті төлемеген осы жаңа басшы келгенде главврачқа төлемей қойған тоқтады. Сөйтіп ұжым болып шағымдап еңбек инспекциясы келіп олар 160 бап бұзған деп соны төлетті жаңағы не осы зат жаңағы нені тексеріп жоқ ана нені аттестаттан өткізіп осы заттан жаңағы ненің бәрін сөйтіп төлетті. Келді де міне осы жаққа өттік, неге Түркістан облысы болып өттік. Біз қуанып едік Түркістан облысы өткеннен кейін бір жағдайымыз жақсаратын шығар, біздің осы жұмысшылардың жағдайын істейтін екі фельдшер болатын болды деп қуандық. Сол бір фельдшер сол жаңағы бұл вообще жауын болып кетті, запчасть мәселесі жету қиын. Ал мынау жұмысшыларды мынау жоғарыда жаңағы корпусқа бөлген қазір 1190-шы жаңа қаулысында сол жерде д корпусына енгізбей тұр бізді. Ана еңбек инспекторының жауабы, еңбек инспектор телефонда сөйлескен кезде ойбай дға
жаңа қон жаңағы ену керек деп, а біз сөзді кім біз сөзді, шоферлар кім сөзді? Бұрмалау ба, бұрмалау. Үкіметте бізді шетке шығарып тастаған болса, қалай сөзді? 30% ел президентіміз айтып отыр, соны қосқан жоқ жүргіншілер осы уақытқа шейін. Завреністі тағы қысқартты, еңбек инспекциясы тағы да жазылдық, осы жаққа өткен атау өзгерді деп, мынау мына жерде алдыңғы 7 ай алдыңғы қорытынды жоққа шығарды. Ол қорытынды 5 жылға берілген деп айтылып кеткен осы жерде. 5 жылға шейін завренс берілу керек деп бізге. Ал енді ата өзгертті деп завренс қайтып кетіп отыр. Бұл жерде эконом ба, эконом бар. Кейін тағы бір айтып кететін, еңбек сектор алдың жауабында тұрған жедел жерден бекетінде 9 автокөлік, 9 бригада күнделік жұмыс істейді деген. Ал Түркістан облысында өткен кезде ол автомайский 10 болып кетті. Біздің ойымыз сол жаңалдағы 10-шы жаңағы бригадаға ақша жеткізу үшін біздің ақшамызды қысып отыр деген күдік бар. Осыны еңбек инспекциясына жаздық. Еңбек инспекциясының жауабы иә, мына жаққа өткен кезде 10 болып өтіп дейді. 10 болып өткен еңбек инспекциясы біз өзіміз жазып отырдық қой. Нағы 10 болып кетті, біз 9 едік. Соның есебінен біздің айлығымызды қысу мақсатта осындай қатты эконом болып кетті деп отыр. Осы мәселені тексеріп, мына тиісті органдар жаңа не қылсаңыздар. Кейін жаңалдағы мына жұмыстың айлығын қысқарту мәселесі жаңа машина тоқтап қалған кезде ол жерде басшы мына аға фельдшеріміз барған кезде оны прокуратура еңбек инспекциясы департаментпен ақылдасып осы бұйрық шығардым депті. Бірақ оның түбінде бір келісім жаңа еңбек инспекция прокуратураларының мен ол жерде қолын көрмедік. Сондықтан сол құрметті мынау заң қадағалаушы прокуратура мекемесі осыны жақсылап қарап берсеңіздер. Себебі еңбек инспекторларға біз сеніміз сендей қалды ғой. Себебі біздің уәжімізді нақты жауап бермейді, бұрмалап беріп отыр. 30% осы президентіміздің жаңағы тапсырмасын жүргізушілерге бермеген деп тұрып, ол алады да жүргізушілерге осындай кафесін, біз кафесін сұрап тұрған жоқпыз. Біз нақты, нақ отырсын бермеді, соған жауап берсін. Болды. Соны қаласаңыздар. Қарсымыз ба? Қазір сәл бір не болса, анау ойбай жаңағы вахабист терористке теңеп, адам халықтың бәрін шулататын осындай өзі жаңағы мемлекеттің мекемесін жеке өзінің жаңағы мекемесін айналдырып алған себеп па? Осындай түсінбеушіліктен осы халық міне осы халық міне бүткіл ұжым осы жерде келіп осы уәжді айтып отыр. Осы себебі бізде амал жоқ басқа. Себебі арыз жазасың, ол арызың келмес 2 ай өтеді, ешқандай бір қорытынды жоқ, өтірік жаңа жауапқа нақты жауап жоқ, бұрмалап басқа жақтан айналып алып келеді. Осы сол үшін амал жоқ, осы фейсбук желісіне шығады осы, соны бүткіл орган көрсін, бүткіл Қазақстан көрсін. Бұл жерде біз дамып кеткен елдің қатарына кіріп отырмыз. А біздің жағдайы жүр, машинаны көрсеңіздер қысқа дайындық жоқ, аккумуляторды ала алмаймыз, тасуын да ала алмаймыз. Кеп алып енді ақырында мынау міндеттемеміз де біздің шофер жаңа ненің моторын істеу, ходовкасын істеу ондай жоқ міндеттеме. А біз осы жұмыс жүрсін, халқымызға қызмет қылайық деп істеп оны сұрап жатқан да жоқпыз. А енді кеп алып бұлар кеп алып рахмет жаңағы жұмыс істеп жатсыңдар деудің орнына келіп алып қысқартамыз. Машина бұзылып қалса айлық тоқтайды деп жатыр. Ол қалай сол кезде? Біз қолдан келгенше істеп жатырмыз. Бізге запчастьін уақытылы жеткізбесе алдын ала біз жазып берген нәрсені бермейді, мысалы берсін де алдын ала. Бар затты біз өзіміз үшін эконом қыламыз. Себебі бізге де жақсы жаңағы жұмыстың жүргені бізге де жақсы. Кел Түркістан, Құдайдан қорқыңдар, Құдайдан. Екі фельдшерден 450-ші бұйрықта денсаулық министрлігінің бұйрығында шығарылған, басқа барлық жерлерде екі фельдшерден жүреді. Бірақ бізде әлі бір фельдшерден, және бізде 2012 жылдан бері жүрген көліктер бар, УАЗик автокөліктері, олардың ішінде жылу немелері, жүйелері жоқ, әлі ештеңемен қамтамасыз етілмеген. Ертең науқасқа барған кезде қазір бұл машинаға келіп көрмесеңіздер білмейсіздер. Ішінде науқасқа барған науқасты ауруханаға тасымалдау кезінде түнгі уақытта салқын болады, сондықтан сау адам оның ішінде ауру болады. Және сол машинамен біз жүкті әйелдерге барамыз, жүкті әйелдер ішінде босанып қояды соның ішінде. Сол кезде тепловой сепутчик бойынша біз оның жылу жүйесі жоқ, ана мен баланың денсаулығына зиян келуі мүмкін. Сондықтан осы мәселені қадағалап бізге керекті жағдайды жасап берулеріңізді сұраймыз. Және де бізге сол көліктерімізді барлығын жаңартып сол барлығын қадағалауыңызды сұраймыз. Мына жерде және жедел жәрдем болғаннан кейін өзінің жаңағы науқас ауру болғаннан кейін 14 түсінеміз, бірақ тезірек жету керек дейді. Жолда мысалы қалай тезірсең, біздің сирена мигалка деген мәселе осы өткелі біз жазып бергенбіз қасынан кейін. Оны ешқандай бізге әліге шейін қамтамасыз еткен жоқ. Біз скорый болғаннан кейін барлық полный скорый спец машина ғой, сондай ғой. Біз амал жоқ, міне жүргізушілер өздері қалтасын алып салып жатыр. Оны біз барып алып біз қалтамыздан шығар деп тұрған жоқпыз. Мынау бас дәрігеріміз Мейірханұлы, мына старшиымыз барған кезде сарыағаштың механигі запчасть сұрай береді, ақша сұрай береді. Мынау бірінші білсін де, ол өзі білмейтін нәрсені не алады, білсін.
бір затты бұл жерде, біз бұл жерде қазір әр нәрсені мысалы мына жерге ұстасына апармастан электричество қазір бәрі жерде. Оны апарған, оның бәрін жазып отқан жоқпыз ғой. Біз өзіміз қалтасынан шығарып осы жұмыс жүрсін деп жүрсек, ол азда келіп алып жаңағы сарағаштың несін запчасты сұрай береді не. Айтып отырмын, келсін, тексерсін, әр затты көрсін осы жерде. Ол бұл жерде отырған ол дұрыс емес. Сондай бола ма мысалы жұмыс жүру үшін бұны запчасты алмасақ, машинаның сөзінде мақсат сөзінде өзіміздің қалтамыздан алу керек болып отыр ма? Соны нақты айтсын да, өздерің қалтаңнан алыңдар, запчасты бермейміз. Тендер дейді, тендер дейді. Тендер бізге көрген еді, ол тендер жоқ деп қойып жүрген болмайтын шығар. Оның да заңда бір жолы бар шығар. Заңда жолы бар шығар. Тағы да мен тікелей сұрағым бар. Мынау жедел жәрдем бекетінде сентябрь айында жаңағы нелер жетіспеді, фельдшерлер жетіспеген себебі жаңағы қосымша сағат аламыз, жалақыларымыз әр айда әртүрлі өзгеріс болады дейді. А бухгалтерияға барсақ, бухгалтерия да айтады, бәрін дұрыстап береді. Себебі біз тек медицина мәселесін оқығаннан кейін соны ғана түсінеміз. Ал бухгалтерия мәселесін біз түсінеміз бе, айтыңыздаршы? Жоқ, түсінбейміз. Содан кейін біздің айлығымыз әртүрлі. Мысалы, кешегі айларда тазалықшыларымызға 54 мың теңгеден түсіп жатқан жалақысы қолына таза түсетіні. Ал қазіргі айда 51 мың түсіп жатыр. Ал фельдшерлерімізге де дәл сондай өзгерістер болып жатыр. Бір штаб бірлігінен көп істелсе, сол ақшаны алады. Ал жаңа көп істесе 2 мың теңге артық алады да, ал жаңа бір стаппіде істесе 2 мың теңге кем алады. Сонда 24 сағат істегенде 2 мың теңге ма? Тағы да бір сұрағым. Дипломы фельдшер, сертификаты фельдшер, бірақ бұйрығы жаңағы дәрі тарқатушы, укладчик дейді. Сондай мамандықпен отқан қызметкерлерді фельдшер қызметіне кезекшілікке тарттық. Ал баянхатпен шықтық. Баянхатпен шыққан жағдайда бізге приказ, біз таң ата сағат 9:30-да жібереміз поштамыз, пошта арқылы. А поштамен олар түстен кейін сағат 5-ке жаңағы 40 минутқа 5-ке 40 минут 20 минут қалған уақыттарда жауап беріп жатады. Сіздің мына қызметкеріңіз шақыртуға баруға ақысы жоқ. Оның бұйрығы тек қана дәрі тарқатушы дейді. Мына өзіміздің мемлекетте дипломы фельдшер болып тұрып, сертификат фельдшер болып тұрып, ол қызметкерлерге шығуға ақысы жоқ па заңда? Нақты көрсетілген ба? Әлде эконом ба? Сол күні біздің бір апта көлігіміз, жүргізушіміз іште жаңа 16 сағатта демалып жатты. Ал бір скорыйымыз себепсіз ба? Ол себепсіз деп ойлаймын. Қызметкер табылмағанына байланысты біз дәрі тарқатушыны қойсақ, ол қызметкерді жаңағы болмайды деп қайтарып жіберді. Бір скорыйымыз іште жатты. Сонда сол күні қиналған халыққа осы жәрдем ба, әлде бұл әдейі жолдан шалу ма? Кеше маған интернет желім арқылы нелерден аудандық аға фельдшерлердің шатына түсті. Бұл жерде жазып старший фельдшер мен механикке ескертіңіздер дейді. Сотталып кетпесін дейді. Пара беру алу, делдалық жасау ұсталса, заң алдында жауап береді дейді. Сонда бізде қандай пара, біз сөйлегенім үшін бізді қамаймыз дегені ма бұл? Қалай сонда? Біз ішінге айта алмаймыз ба? Старший фельдшер мен механик дейді. Барлық аудандар кешегіде аға фельдшерлер айтты, сонда біз қылмыскерміз ба? Бұл қалай жазылған дейді? Бұл қайдан шыққан? Сонда біз құқығымыз сол ма? Маусым айында бардым іссапармен Түркістан облысына. Содан бері қарай осы уақытқа дейін іссапарым төленген жоқ. Главный бухгалтерге барамыз, Асқар деген. Ол кісі айтады, төленбейді қазір уақытта, жоқ дейді. Ал еңбек шартта көрсетілген әр айдың 30-ы айлық түскеннен кейін түсет деген. Сонда маусым айының айлығы 30-ы әлі біткен жоқ па? Бүгін неші болды? 4-ші октябрь болды. Есептеңіздерші, неші күн болғанына. Содан кейін біз облысқа барамыз, сонша қаражат кетіреміз. А басшы орында болады, бір кезде болмайды. Ал орында болса, күтіңдер дейді. Кабинетінде күткізіп қояды 2 сағат, 3 сағатқа дейін. Сонда басшының алдына кіру. Біз сонша километр басып келеміз, 300 километр. Түнгі уақытта келеміз, түнгі уақытта қандай жағдайда болады? Соның бәрін ойласа, біз облысымызды Түркістанға қойғаны дұрыс, киелі жерге. Мақыл, басшымыз оны қалағанша, а бізді кім ойлайды? Сонша жерге барып келеміз. А түнгі уақытта жаңағы жолақымыз қымбаттайды. Оны ойламай ма? Берген ақшасы жаңағы жолақыдан арзы ма? Самағың бар, басқаң бар. Осы ұжым үшін ал келмесеңдер айлықтарың түспейді дейді. Сонда бұл қалай болған? Пошта арқылы жіберсең шешіледі дейді. Бұны қалай түсінуге болады? Осыны шешіп берсеңіздер. Еңбек демалысына біз шыққан кезде әр жыл енді уақытылы еңбек демалысы болады. Сол кезде бізде еңбек демалысына шыққан кезде
На алдын Маркаш Мейерхан деген мырза кеп өзүн таныстырган жана да сиздер профсоюз жана кәсіп одақтық мүшеге кірмесеңіздер сіздерге лиш пособие жана әр жыл сайынғы біз еңбек демалысына шыққан кезде өзіміздің денсаулығымызды оңалтуға бөлінетін ақшаны егер кәсіп одаққа кірмесеңіздер төлемейміз, алмайсыздар деген. Және кеше де біздің аға фельдшеріміз Түркістан облысына барған кезде сол іссапармен барып келген кезде тағы да айтылған осы сөз. Сіздерге лиш пособие деген төленбей жатыр деген. Сіздер профсоюзға кіресіздер, кірсеңіздер лиш пособие төленеді, кірмесеңіздер төленбейді деген. Сонда бізді мәжбүрлі түрде сол кәсіподаққа кіргізе ме екен, адамға күш зорлық зомбылық жүргізе ме екен осылай? Бұған кім жауап береді? Адам құқықтарын кім қорғайды? Сол кезде біз мысалы әр жыл сайын халық үшін, еліміз үшін, адамдардың денсаулығы үшін қызмет көрсетеміз. Қызмет көрсетіп еңбек демалысына шыққан кезде өзіміздің денсаулығымызға жұмсалатын қаражатты бізге бөлмесе, ертең халық үшін қызмет көрсетіп жүрген өзіміз науқас болмаймыз ба? Осыған кім жауап береді екен? Кім жауапкершілікті қарайды екен осыған? Мен осыны толықтырып кетейін. Бұл жерде профсоюз мәселесі өте не болып бара жатыр. Қарап тұрған кезде профсоюзға кіргізу мақсат болып жатқан сияқты. Бұл жерде бізде қазір адам бәрі көзі ашық. Бұл жерде профсоюздың төрағасы кім десек, профсоюздың төрағасы өрде сол мекеменің заңгері. Ал профсоюз деген ол мекемеге қарсы болу керек негізінде. Себебі профсоюз біздің осы қызметкерлердің ақысынан қаржыландырып отыр. Ал мекеменікен жаңағы заңгер отыр. Қалай осы кезде бір жағдай болған кезде, осында міне түсінбеушілік болған кезде біз профсоюзға барсақ, ол мекеменің қорғайды ма? Жоқ. Қызметкер қорғайды ма? Ол сонда өздері шешіп алсын да бірінші. Ол профсоюз дабылады десе, кейін бізде мынау осы уақытқа шейін жүргізушілер осы уақытқа шейін жаңағы отпускаға ақылы еңбек демалысқа шыққан кезде 30 айлық болатын еді. Ал қазір енді ұжымдық шартты, мысалы ұжым шартты біз өзіміз профсоюзымыз өзіміз шеше береміз. Ұжым шартты біздің ешқандай қатысымызсыз, бізбен ешқандай бір келісімсіз өздер ұжым шартты істеп қойған. Сол істеп қойғанның себебінен бұл мына келді де жаңа нені 30 күн жаңағы еңбек демалысты 24 күнге түсірген. Мейлі заңда көрсеткен, бірақ ол жерде заңда көрсетіліп тұр, келісім болу керек деп. Бұл жерде келісімсіз олар үстімізден шығарып қоя береді. Бұлардың мақсаты сұрқысыз. Осы профсоюз деген, в общем, негізі барлық жерде қазір осы профсоюз мәселесі. Профсоюзға кіресің, ол ешқандай біздің құқығымызды қорғап жатпайды. Қаяқтан қорғайды ол мекеменің заңгері болып тұр. Қалай бізді қорғайды ол мекемені қорғайды керек қой. Сондықтан осыны шешіп алсыншы басшылар. Жоғары тұрған басшылар өтініш қараңыз. Кейін облысымыздың мынау өте жаңағы іскер мынау Шөкеев мырза, сізге өзіңіз осыны қадағаласаңыз өтініш. Себебі облыстың барлық нәрсесіне сіз жауаптысыз. Осы мына ұжым болып тұр қазір. Ұжым осындай жаңағы сіз осы интернет желісі арқылы сіз көреді деп отыр. Осы интернет желісіне мен жазам жаңағы неге фейсбукқа жазам, бірақ анау недегілер жаңағы мені жаңағы сотқа берейік анау деп сондай мәселе туындап жатыр екен. Сотқа бере берсін, менің де ешқандай өтірік жоқ, бәрі дәлел. Міне ұжым тұр осы жерде. Сондықтан осы эконом ақша жоқ дейді. Соны қалай шешіп берсеңіздер ақша жоқ. Ақша жоқ. Қалай мемлекеттен ақша бөлінбей ма сол кезде? Осыны шешіңізші. Осыны шешіп беріңіздер. Болды, осы мына ұжымның жедел жәрдем Сарыағаш ауданының ұжымы осы уәждерін шешіп тез арада шешіп беруін сұраймын. Осымен шешіп беріңіздер, осыны қадағалаңыздар. Осы мәселені шешіңдер.